Конституция күніне орай Успен ауданы Тимирязева ауылының тұрғындары қуанышқа кенелді. Олар атазан мерекесін күрделі жөндеуден өткен мәдениет үйінде тойлады. Жаңарту жұмыстарына 158 миллион теңге бөлінген нысанның жаңа келбетімен тілшіміз танысып қайтты. Тимирязева ауылы ауданның шалғай жатқан елді мекендердің бірі. Мәдениет ошағы 1985 жылы бой көтерген. Сол уақыттан жөндеуден өтпеген нысанның шатыры жұқарып, жаңбыр жауса төбесінен су ағатын күйге айналған еді. Енді облыстық бюджеттің бөлінген қаражатын есептігімен ажарын аша түсті. Мында енді басынан бастап демонтаж өткізілді. Шатыры жаңадан салынды, терезелері ауыстырылды, жаңа қазандықтар қойылды. Сахнамыз, төбеміз, сахнаның киімі, отыратын орындықтарымыз бәрі өзгерілді. Сол мына үш айдың ішінде осы біздің мәдениет үйіміз жаңбырдан кейін бәрі ағатын. Қазіргі уақытта мына пәлен жаңбырдан кейін бір тамған емес. Әлеуметтік нысанның едені, қабырғалары мен бөлмелері жаңарды. Сахна кеңейіп, орындықтар саны артты. Бұл арқылы ойын баласы үшін қосымша үйірмелер ашылды. Қазір ауылдарымыз ақырын көркейіп жатыр, көріп жатсыз. Біздің күрделі жұмыс мәдениет үйімізді жасады. Өте құлап жатқан жағдай болған, қазір Аллаға шүкір, міне облыстық бюджет беріп бізге 158 миллион беріп, со күрделі жұмыс көріп атқандай. Күрделі жөндеу әкімдіктің назарында болды. Халық қалаулылар мен комиссия мүшелері құрылыс нысанына келіп бақылау жүргізді. Мердігер ұйым мәдениет үйін уақытында тапсырды. Өткен жылы осы біздің мәдениет үйі авариялық жағдайда болған болатын. Осыған байланысты облысымыздың басшысы Асайын Қуандықұлы Байхановтың қолдауымен өткен жылы қаражат бөлініп, міне өздеріңіз көріп отырғандай мәдениет үйіміз жаңарып, күрделі жөндеуден өтті. Ашылу салтанатына аудан өнерпаздары өнер көрсетіп, әннен шашу шашты. Ал ауыл тұрғындары елді мекен өмірінде орын алып жатқан игілікті істерге риза. Біздің осындай мәдениет үйіміз ашып, осындай ремонт жасап, барлығын істеп көрсеткендеріне. Одан қалса бізге міне бәлен жыл болды, сұрап келе жатқан 15-ші жылдан бастап келе жатырмыз, жолды сұрап, сол жолымызды биыл міне бітіріп, сондай істеп берді. Соған да рахмет айтам. Ауылда жағымды жаңалық көп. Бұған қоса ауыл ішіне жолдар жаңарды. Кіреберіс 23 шақырым жолға асфальт төселді. Әйгерім Тоқпанқызы, Медет Кәрім, Ертіс Ақпарат, Өспен ауданынан.